Бұл Некрасов көшесінде орналасқан Қазпошта бөлімшесі. Бірнеше күннен бері мұнда жұрт ұзын сонар кезекте тұр. Сәлемдемелерін уақытылы ала алмай жүрген тұрғындар 2-3 сағаттап күтуге мәжбүр. Арасында кеше кезегі жетпей, бүгін қайта келгендері де бар. Тұрғындар бөлімше қызметкерлерінің жұмысына наразы. Қазір мұнда 3 терезенің тек біреуі ғана қызмет көрсетіп тұр. Не айтуға болады? Мынау деген сұмдық, шынына келсе. Мынау деген 31 айтекеби 31-де супермаркет болды. Сонда ешқандай проблем іштен болған жоқ. Барамыз да өзіміз жаңа уведомление келеді, сол бойынша аламыз да кетеміз. А мынаққа көшіріп жіберді осы 2-3 күннен бері. Мынақта деген очередь. Кеше бір сағаттай тұрдым, ала алмай кетіп қалдым. Қаншама адамдар келіп кетіп жатыр, жұмыстағы адамдар. Мынау сұмдық, бұндай болмау керек меніңше. Мынау жалғыз окошко жұмыс істеп тұрған. Үлгере алмай жатыр. Ананың ішінде деген жаңағы сортировкасы жоқ, дымы жоқ, білмеймін, ана адамдар жүр, әне бір адамды бір 2 сағат обслуживать етеді, мынау деген сұмдық. Жду, уже минут 15 сижу и жду. Күтіп отырмын, 15 минут болды, әлі жоқ. Бұған дейін қанша уақыт кезек күттім, кеше келіп кіре алмай кеттім. Жолдасымның қызметіне байланысты күн сайын сәлемдеме аламыз. Бұрын супермаркет болғанда ыңғайлы еді. Қазір мұнда күн сайын кемінде 30 адам кезек күтіп отырады. Қазпошта акционерлік қоғамының басшылығы бұған дейін Әйтекеби көшесінде орналасқан сәлемдемелер супермаркетін ұстап тұру қаржылай тиімсіз болғандықтан жапқандарын айтады. Сондықтан ондағы сәлемдемелер Қазпошта бөлімшелеріне таратылып берілген. Нөмір 6-шы бөлімшеде қарбаластың туындауы уақытша құбылыс деген. Директордың орынбасары аталған мәселені апта соңына дейін шешуге уәде етті. Қазіргі таңда бізде Әйтекебидегі супермаркет былай айтқанда тиімсіздігіне байланысты жабылды, осы жетінің аяғына дейін толықтай ол шаруа шешіледі. Қазіргі таңда барлық сол жердегі посылкердің бәрі жергілікті тұрғындардың өзінің жақын отделениелерінің барлығына бөліп беріліп жатыр. Қазіргі таңда осы жетінің аяғына дейін полностью толықтай шешілу керек. Атап өтейік, қалада Қазпошта акционерлік қоғамының 18 бөлімшесі тұрғындарға қызмет көрсетеді. Тұрғындар сәлемдемелерін тұрғылықты мекенжайы бойынша жақын орналасқан бөлімшеге алдырта алады. Ал сәлемдемелер супермаркеті тек біреу ғана Әбілқайыр хан даңғылындағы бас ғимаратта орналасқан. Жанар Чапаева, Жаслан Жұбай, Тәулік.